Көзілдірік тағу этикеті. Көзілдірікті біз алып басымызға, төбемізге қойып қоюымызға болмайды. Бұл біздің білмейтіндігімізді, этикеттен алшақ екендігімізді білдіреді. Немесе одан жоғары ободок тәріздес оны аксессуар ретінде тағып қоймаймыз. Шашымызды жинап қоюымызға болмайды. Әр аксессуардың өзінің рөлі бар. Келесі жіберетін қателік: көзілдірікті шешіп дастархан басына қойып қояды. Оны да жасауға болмайды. Көзілдірікті біз толығыменен шешеміз, жинап бір қалыпта толықтай сөмкемізге жинап салып қоямыз. Ал болмаған жағдайда көзілдірігімізді толығыменен алып, көзімізден шешіп, көзілдірікке арналған моншақтар, цептерге тағып, мойнымызға іліп